Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен бірге танымал хит болған Банофи пай пирогын жасайтын боламыз. Бұны барлық адам негізі көріп жасап жүрген болар, дегенмен бұның да бір өзіндік ерекшеліктері бар. Алдымен тестімізді дайындап аламыз. Қамырымызға ұнымызды електен өткізіп аламыз. Сонан соң келесі қантымызды саламыз үстінен. Оны араластырып, үстінен сары майымызды саламыз. Енді оны біркелкі қылып, қолымызбен осылай араластырып, үгітіп, ұнтақтар пайда болады. Не көріп тұрғаныңыздай, соның үстінен жұмыртқаның сарысын саламыз. Қамырымыз дайын, енді тоңазытқышқа 15-20 минутқа қалдырамыз. Формамызды майлап аламыз осылай. 15 минуттан кейін қамырымызды шығарып, осылай қылып жазамыз. Бөлініп кетсе де ештеңе болмайды. Қолымызбен дұрыстап, осылай міне формамызға орналастырамыз. Үстін вилканың көмегімен осылай тесіп 180 градуста пешімізге салып 15-20 минут тұрғызамыз. Менікі кішкене қызарыңқырап кетті, өйткені балам жылап қалғандықтан. Сіздер кішкене ақшылдау қылып аласыздар. Сол кезде тестіңіз өте жұмсақ болып піседі. Үстінен вареный сгущенкамызды салып жағамыз. Формамыздан піскен бойда шығарып аламыз. Енді үстінен бананымызды тураймыз. Өз қалауларыңыз бойынша қалыңдау қылып турауға да болады. Енді оны пирогымызға орналастырып шығамыз. Бананды қалың қылып турап салуға да болады. Солаймен тұтас қылып салып орналастырсаңыздар да болады. Ол кезде өте әдемі болып шығады. Енді кремімізді дайындаймыз. 33-35% сливкиді алып, үстінен осылай сгущенка құямыз. Немесе сгущенканы пайдаланбай, тек қана сахарный пудраны, қант ұнтағын пайдалансаңыздар болады. Енді оны миксермен араластыратын боламыз. Әбден креміміз қою болғанша араластырамыз. Міне креміміз дайын болды. Енді оны осындай формаға орналастырамыз. Егерде бұндай болмай жатса, кәдімгі салафан мешокқа салсаңыздар да болады. Енді кремімізді пирогымыздың үстіне қойып шығамыз осылай. Маған осындай формамен әдемілеп бетіне орналастырған ұнайды, өте әдемі шығады. Соңында жасайтынымыз міне осылай сеткіге какаоны құйып, осылай шашып шығамыз бетінен. Мықты көп шашып жібермеңіздер. Осылай әр жеріне жұқа-жұқа қылып шашса әдемі көрінеді. Егерде рецепт ұнап жатса, маған лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Жасап көруге кеңес беремін. Сіздерге де осы рецептпен ас болсын барлықтарыңызға.